Салауатты өмір салтын ұстанып, күн тәртібін реттегісі келетін әрбір жан жүгірумен айналысуды қолға алу керек. Алайда көпшілігі қыс мезгілінде денені шынықтыруға батылы жетпей жатады. Шын мәнінде күн суықта жүгіру жаз мезгіліне қарағанда екі есе күш қуатты арттырады екен. Қысқа ауа райы тыныс алу жолдарын да жақсартады. Ендеше жүгіруді бастайтын болсаңыз, бірнеше ережені басты назарда ұстағаныңыз жөн. Қар қалың жерде, мұзды жерде, қараңғы жерде, орман таныс емес жерлерде жүгірмеген дұрыс. Өйткені аяғыңызды қайырып алсаңыз бір жерде, жан жағында адам болмаса, ол өте денсаулыққа өте қауіпті. Сондықтан арнайы жүгіретін жерлерде жүгіру керек. Қыста жүгірген кезде біздің киіміміз осы мезгілге сай болу керек. Біз мысалы үш қабат киінеміз. Бірінші термобелі, одан кейін флис күрте киеміз, және де сыртқы жел және су жібермейтін сыртқы киім кию керек. Және де арнайы баф. Бұл баф ауа райы температура түскен кезде мынау ауаның жылуына себепші болады. Арнайы аяқ киімдер болады жүгіруге арналған, және де қалың шұлық кию керек. Жүгірген алдында қыздыру жаттығуларын істеп алу қажет. Ол травмалардың, жаңағы аурулардың алдын алады. Бір, екі, үш, төрт. Және де бел. Бір, екі, үш, төрт. Енді ғана ниет қойып жүгірейін деп жатқан болса, ол кісіге бірінші жүгіріп көру керек. Жүгірген кезде адамның ыңғайлы болу керек өзіне. Сіз жүгіріп жатқан кезде емін еркін сөйлесе алу керексіз. Сондай жағдайда жүгіре беруге болады. Ал егер де сіз ентіге бастасаңыз, онда жүгіргенді тоқтатқан дұрыс. Ал егер мүлде жүгіре алмаса адам, онда жай жүріп көруге болады. Содан кейін қадам қадаммен көбейтсе болады ары қашықты. Берік Молдабаев 4 жылдан бері жүгіру спортын серік етіп келеді. Кейіпкеріміз 2 жылғы дайындықтан соң темір адам атаныпты. Iron Man деген сөзді, Iron деген темір, Man деген мужчина екен. Ол сөзді 2017-де естідім бірінші рет. Iron Man деген кім деп жаңағыдай кітап оқып, Iron Man боламын деп шештім. 4 шақырым жүзу, 180 шақырым велосипед, одан кейін полный марафон 42 шақырым. 226 шақырым өту керек. Лимит беріледі. Сол уақытта өтсең, сен темір адам болып саналасың әлемде. 2017-ден 2019-ға шейін 2 жыл дайындалдым. Сосын сентябрь айында сол Червия қаласында сол толық Iron Man-ды істедім. Сөйтіп сол темір адам атағын алдым. Одан кейін енді мына жүгіру, Iron Man, жүзу, велосипед теу енді как образ жизни деп айтады ғой. Сол сияқты осы спорт, триатлон, парк мен екінші үйім деуге болады. Жүгіруді бастамас бұрын мақсатыңызды айқындап, шекті жүгіру қашықтығын алдын ала жоспарлап алыңыз. Жаттығудан 2 сағат бұрын жеңіл тамақтанғаныңыз жөн. Дем алғанда ентігіп қалмас үшін бірден аса зор жылдамдықпен жүгірмеңіз. Осы ережелерді сақтамасаңыз денсаулығыңызға теріс әсер етуі мүмкін. 2017-те мен толық марафон жүгіремін деп жүгіруге 17 ақ күн қалған екен. Сол жерде сентябрьде болды. Мына Астана қаласында толық марафон жүгіріп 4 сағат 18 минутта келдім. Өліп бала жаздадым. Сонда дайындығым дұрыс болмаған ғой енді. Ол жүгіріп келе жатып жаңағы питаниясы бар екен, оның нюанстары бар екен. Сөйтіп 4 сағат 18 минут жүгіремін деп мен өліп бала жаздадым. 25 минут сөйлей алмай қалдық. Кейін енді бәрін үйрендік қой, шетінен үйрендік. Сөйтіп үйреніп, қазір енді марафонның енді 10 шақтысын жүгірдім, толық марафонның. Жартылай темір адамның, жартылай айырынның екеуін жасадым, толық айырынның екеуін жасадым. Жүгіру спорты адамның жүрек қан тамыр жұмысын нығайтып, ішкі ағзасын реттейді. Ойыңыз реттеліп, мінезді, батыл болады сөзсіз. Ендеше жиі жүгіріп тұрыңыз.